Қия тастайсыңдар. Ол қыз бақытсыз қыламын деп бармайды ол үйге. Бақытты етейінші деп, ананың қас қабағына қарайды, мынаның қасына. Бейшара сендерге ештеңе жақпайды. Сен жүресің, тамақпен тесіктен басқа ойламайсың. Енең жүреді, қабағынан қар жауып. Сен үйден кетіп қалған кезде ана қазанды, шәйнекті бәрін қалтаңа салып алып кетесің. Үйде ауа жоқ. Сен үйден кетпеуің керек, түсіндің ба? Бәрі инвалид. Бейшара сен келмей отқанда қасқыр аштан қатып өледі. Енді күйеудің отношениесін айтайын, иә? Күйеу былай ғой, ана алғанша бейшара нағызға дейін гүл алып бер. Қара, мысалы. Соны айтшы, соны Қара, айтшы. Тыңдашы, мысалға да, екеуміз жүріп жүрдік та, сен маған гүл алып бересің деп, мен саған сеніп, сол маған жасаған қарым қатынас кезде мен саған күйеуге тиемін. Тигеннен кейін сен бітті ғой. Алып алдым, шешесі етеді дейсің, бля, екі қалады, мынаны кім алады дейсің. Болды. Қайтып өзің Шаруасы. Қара, шаруасы, айтамын. Қара, шаруасы бітті дейсің да, сен манағы жүріп жүрген кезде гүлді бермейсің. Жүріп жүрген кездегі жаным әдемі болып тұрсың, бірдеңе айтпайсың. Саған похуй, көтің тыр-тыр қасып, PUBG-іңді ойнап, TikTok-ыңды ақтарып, Инстаграмды ақтарып, әр қаншықтың бір фотосына лайк басып жата бересің. Алатын қатынды алдың. Алғанға дейін жаным дедің, алғаннан кейін жанын жейсің.